Сәлеметсіздер ме достар? Сіздермен тағы да мен, Мейірбек Бердібайұлы, Versus Академиясының директоры. Бүгін мен сіздермен бірге әлеуметтік желінің мүмкіндіктерін, әлеуметтік желінің қазіргі таңдағы қалай тек уақыт өлтіру үшін емес, сонымен қатар өз бизнесіңізге, өз табысыңызды көбейтуге, өз мамандығыңызды алдыға қарай жетілдіруге, өз салаңызда ең жақсы танымал жеке брендингі бар, жеке брендингі дамыған маманға айналуға көмектескім келеді. Соны сол бойынша өз алдыңғыда өз ойыммен, өз кеңестерімен бөлісетін боламын. Ал онда неден бастаймыз? Жалпы қазіргі таңда біздің елде болсын, әлемде болсын, ең қатты дамып жатқан салалар ол әлеуметтік желі. Мойындауымыз керек, барлықтарымыз осы әлеуметтік желінің арқасында бір-бірімізбен танысып отырмыз, жаңа ақпараттармен күн сайын біліп отырмыз. Егер әлеуметтік желі болмаса, қазір білмеймін, адамдар бір-бірімен қалай араласатын еді. Сіздер білетін шығарсыздар, біреулеріңіз білулеріңіз мүмкін, біреулеріңіз білмеулеріңіз мүмкін. Facebook ол Instagram-ды сатып алған компания. Instagram қазір Facebook-тың құрамына кіреді. Сол себепті көбінесе екеуіне де егер жарнама бергіңіз келетін болса, онда Facebook арқылы жарнама бересіз. Оның қандай мүмкіндіктері бар? Ең алдымен адам, мысалы айталық, сіз өзіңізді жаңағы басқаларға таныту үшін өз салаңызда нөмір бірінші маман боламын десеңіз, онда әлеуметтік желіні белсенді пайдалануға тура келеді. Ол үшін ең алдымен сіздің әлеуметтік желідегі аватарка дейді ғой, сіздің бірінші суретің соны дұрыстау керек. Ол жерде тойда түскен суреттеріңіз болмау керек, ол жерде сіздің қалай айтсам болады, достарыңызбен құшақтасып 5-6 жігіт болып түсіп отқан сурет ондайлар болмайды. Ол жерде ВКонтакте немесе басқа жерден алған мотивациялық суреттер тұрмау керек. Ең алдымен ол сіздің әдемі суретіңіз болу керек өзіңіздің. Мүмкіндігінше бір жақсы жерде студияда түскен болса, өте керемет болар еді. Өйткені ол сіздің негізгі парақшаңыз, ол сіздің түріңізді, сіздің қандай адам екеніңізді көрсетеді. Ол бірінші орында. Екінші орындағысы, екінші дұрыстайтын нәрсе, ол суретіңіздің астындағы сіз жайлы ақпарат. Сіз кімсіз деген сұраққа жауап беретін сурет, сөздер. Ол жердегі ақпаратқа қарап, адамдар бұл кісі немен айналысады, оның қандай жобалары бар, ол қай салада жұмыс жасайды, оны нені қызықтырады, солған қарап, адам сізге жазылам ба, мына кісіні оқиын ба, оқымайын ба деген сұраққа жауап береді. Сол себепті біз міндетті түрде өзіміз жайлы қысқаша ақпаратты, оның описание дейді орыс тілінде, сол жерге жазуымыз керек міндетті түрде. Себебі мен қасында көптеген таныс жігіттер жүреді, әртүрлі жаңағы сала бойынша араласамыз. Солар келеді қасымызға көбінесе кеп, солар жарнамалайын деп, мінекей достар, мынандай жақсы жігіт бар, мынандай кәсіп бойынша айналысады деп әлеуметтік желіге салам. Көптеген адамдар сол кісінің парақшасына өтеді, бірақ ары қарай ол кісіге жазылмайды. Не үшін? Себебі ол өзінің парақшасындағы өз жайлы ақпаратпен қызықты ете алмады. Ол адам, кірген адам, мен мына кісіні оқығым келеді деген шешім қабылдамады. Себебі сіздің парақшаңыздағы, сіздің посттарыңыз ол үшін мүлдем қызық болмады. Сондықтан достар, ең бірінші әлеуметтік желіні дұрыс пайдалану үшін өзіміздің жеке парақшамызды дұрыстауымыз керек. Ақпараттарды толыққанды жазуға тырысуымыз керек. Сол кезде ғана біз әлеуметтік желі толық мүмкіндігін игере аламыз. Ол жақсы, ол жеке брендингке қатысты. Ал енді оны қалай жарнамалай аламыз? Мысалы, көптеріңіз байқаған шығарсыздар, әлеуметтік желіні былай жоғары қарай көтеріп отқан кезде, әртүрлі посттарды қарап отқан кезде, сіз кірмеген әртүрлі аккаунттар болады. Сол аккаунттар шет жағында реклама деп жазылып тұрады. Ол сол жарнама, ол бір компаниялардың сізге көрінуге арналған жарнамасы, сізге жіберген жарнамасы. Біз де дәл солай басқаларға да соны көрсете аламыз. Әлеуметтік желідегі, мысалы, бағанағы айтқан Instagram, Facebook. Осыларда, осы әлеуметтік желілерде қалай жарнама беруге болады? Бұл жердегі жарнаманың басқа жарнамалардан айырмашылығы неде? Қандай мүмкіндік береді бұлардың? Бұл әлеуметтік желілер біз көп отыратын болғандықтан, бұның жарнамасын көбінесе таргет деп атайды. Таргеттік жарнама, таргетинг реклама деп атайды. Бұл жердегі аты айтқандай, ағылшынша таргет деген сөз ол нысана дегенді білдіреді. Сіз өз аудиторияңызды, керек клиентіңізді нысана ретінде дәл тигізуге мүмкіндік береді. Мысалы айталық, сіз бір зат сатасыз, немесе бір қызмет түрін көрсетесіз. Өз кішігірім бизнесіңіз бар, немесе бір компания ағаңыздың бизнесі бар, немесе досыңыздың бизнесі бар. Соны қалай жарнамалауға болады? Ең алдыменен сіз қай елге жарнама көрсеткіңіз келген таңдай аласыз. Қай ел бойынша, Қазақстан болатын болса, бұл Қазақстанды көрсетесіз. Содан кейін қала.
қай қала тұрғындарына сіз жарнаманы көрсеткіңіз келеді? Және оның жынысы ер кісілерге көрсеткіңіз келе ме, әлде әйел кісілерге көрсеткіңіз келе ме? Немесе студенттерге көрсеткіңіз келе ме? Соларды таңдасаңыз болады. Сонымен қатар бұл жерде оның жас ерекшелігі. Қай жастан қай жасқа шейін көрсету керек оны? Осы әлеуметтік желідегі жарнаманы. Мысалы, сіз егер әйелдер затын сататын болсаңыз, мысалы, әйелдерге арналған өнімді, ол кезде сіз жынысында әйелдерге арналған деп көрсетсеңіз болады. Сонымен қатар оның жас ерекшелігіне қарай, ол қай жастағы аудитория. Осы сияқты біз мысалы, тағы ерекшелігі басты мына таргеттік жарнаманың, сіз оның тіпті қандай телефон қолданатынына шейін көрсетсеңіз болады. iPhone қолданатындарға арналғанды көрсетуге болады. Немесе оның, мысалы, айталық сіздің бір дүкеніңіз бар, ол Алматының бір көшелерінің қиылысында. Сол көшенің қиылысына апарып, тек сол дүкеніңіздің маңайындағы адамдарға да көрсетсеңіз болады бұл жарнаманы. Яғни, мынау Instagram мен Facebook-тағы жарнама, сіз клиентіңіз қай жерде жүреді, кез келген жерден оны ұстап алуға болады. Ол саяхатқа шыға ма, саяхаттан ұстап алуға болады. Ол жай ғана әлеуметтік желідегі мүмкін қызығушылығына қарай да оны ұстауға болады. Қызығушылық. Мысалы, сіз өзіңіз бизнес парақшаларға көп кіретін шығарсыз мүмкін. Мүмкін мотивациялық парақшаларға көп кіретін шығарсыз. Мүмкін тамақ дайындайтын, жаңағы әр түрлі тәттілер дайындайтын парақшаларға көп кіретін шығарсыз. Соған сәйкес Facebook сіз жайлы ақпараттардың бәрін біледі. Сол парақшаларға, сондай тақырыптарға қызығатын адамдарға мына сіз көрсеткен жарнаманы ол көрсете береді. Сол кезде сіздің аудиторияңыз қай жерде жүргенін, қай жерде екенін барлығын көрсетуге болады. Сондықтан достар, ақшаларыңызды егер әйтеуір жарнамаға көшеге жіберіп, үлкен баннер қойғызып жібергеннен гөрі, әлеуметтік желінің жарнамасы осы сізге өз клиентіңізді отырған жерінен әлеуметтік желіде уақыт жоғалтып отырған жерінен барып ұстап алып, соларға нақты көрсете алады. Сондықтан егер осыны жақсылап меңгеретін болсаңыз, ең бірінші бірақ өзіңіздің парақшаңызды дұрыстап үйренесіз, содан кейін компанияның парақшасын жүргізуге болады. Осындай мүмкіндіктерді қазіргі таңда біз жіберіп алмауымыз керек. Бұдан да басқа қызықты ақпараттар мен алдыңғы видеолар сіздермен бөлісетін боламыз, достар. Кездескенше, сау болыңыздар.